Е, даусыма мән бермей ақ қойыңдар, сондай болып қалыпты ғой. Эх, нубтың жоқтығы енді осындайдан білініп қалар енді дейтін. Достар, енді бүгінгі видеоны енді тақырыптан көріп тұрсыңдар. Нубтың жоқтығы неге әкеліп соқтырады және де не болады, достар? Бүгін енді жалғыздық адамды өлтірер деген бүгін видео енді. Енді видеоны тамашалап, барынша лайктарыңды басатын болса, дүйсенбі күні. Бұл күні күн өте жылы болатын және де қызыққа толы күн болатын. Услышит. Бәрін істедім, так, бәрі нормально. Енді үйде жинадым. Нубик, мен айтпақшы бар ғой, мен бүгін дейтін саған машина алып бердім. Дәл осы сәт сейсенбі күні. Бұл сейсенбі күні Про дейтін нубқа тағы да сыйлық жасамақ болған болатын. Бүгін нубқа дейтін бүгін новыйдан машина алып беретін боламыз. Ал енді анда тұрған бір жерде үшін бір машина болатын. Сол жерге барамыз да, біздер дейтін бір нубқа үшін енді нубтарға енді үстіп енді бір үшін бір машинаны таңдап алып беретін боламыз. Ал ендеше блогымызды бастаймыз. Достар, енді біздер дейтін енді мына нубқа келдік енді машина алатын жерге. Так, саламатсыздар ма? О, саламатсыз, жайша келді ғой. Енді жайша келгенде мынау. Так, нубқа қандай машина алсам болады? Дәл осы күн сәрсенбі күні. Бұл күні Про дейтін үйге қарны ашып келген болатын. Сол оқиға енді қарны ашып кетті ғой, тез үйге барайын. Нубик, үйде жейтін не бол? Үйде жейтін тоқсан ет бол. А? Нуб? Йо. Нубтың дауысы естіліп. Дәл осы күн бейсенбі күні. А бұл күні не болғанын қазір көретін боласыңдар. Үйге барып продуктылар, анау мынау магазиннен. Так, енді машинаны былайынан шығарып аламыз. Нубик, дарбазаны ашып жіберші.